Әже, наурыз мерекелерімен! Келіңдер, келіңдер, наурыз мерекелер. Мінекей, көктем келіп, наурызнама мерекесін тойлап жатырмыз. Наурыз, наурыз көжемізді істеп жатырмыз. Мынау наурызнама айында, көктемде біздің оңтүстікте кішкентай ғана құс келеді. Оны наурызнама бәйшешегі дейді, жаңағы құстың атын. Иә, бұл енді солтүстікте жаңағы күн суық, ол тура осы маңда, осы март ненің, наурыздың 13-інде келе қоймайды. Біздің оңтүстікте наурыздың 13-інде уже наурызнама кіреді. Қазір енді ненің арқасында, мына кейінгі өзгерістің арқасында 22-сіне әкеліп қойды. Бұрын наурыздың 13-інде тойлайтынбыз. Иә, үйде қыдырып, жеті түрлі тағамнан, мына қыстан қалған сүрден қосып, жеті түрлі тағамнан, ақтаған тарыдан қосып, ақтаған бидай қосып, сондай дәндерден қосып көже істейтінбіз. Шешелеріміз істейтін. Біз сол осы сендер ұқсап ойнап күліп, осылар келіп, қыдырып, би билеп, өлең айтып, балалар, қыздар сөйтіп әжептәуір той болатын. Иә. Енді аман есен енді осы наурызнама көжемізді ішіп, аман есен халқымыз аман болып, еліміз тыныш болып, бала шағамыз аман болып, әр шаңырақтың қасында аман болсын. Елге, халық, елімізге, халқымызға денсаулық тілейміз. Алла деніміз сау болып, аман есен жылдан жылға аман есен жете берейік. Ал.